Берилі отбасы байқауының облысы кезеңінде бақсынайтын шаңырақ елерінің бірі Индер ауданы Жарсуат ауылдық округінде тұратын Тасқарендар жанұясы. Бүгінде бір ұл мен төрт қыз тәрбиелеп, олардан тараған 15 немере жиен мен 20 шөберенің қызығын көріп отырған бақытты ата Сүндет Тасқарен ауылдастарына сыйлы. Елтай ауылының тумасы Сүндет Тасқарен 90 жастан асты. Ғасырға жуық ғұмырында талай қиындық пен қуаныштың дәмін қатар татты. Кулагин орта мектебін тәмамдаған бозбала 1944 жылдан 1950 жылға дейін отан алдындағы борышын өтеген. Елге аман-есен оралып 35 жыл бойы депутат болған Сүндет Тасқарен Индер ауданының құрметті азаматы атағын алған. Ал 1952 жылы жары Шәйдамен отау құрған. Семья қолдан келгенше еліміздің сауғығыменен тілшілігін өркіндетуі орасан зор үліс қосқан жанұя. Мен өзім қарабасым көп оқып білімменен қарықты қуантпаған мен өзімнің простой еңбегіменен бүтін Атырау бойын, Ақтөбе, Қарағанды, Орал сияқты облыстардың барлық халқының бәрінен бата алған азаматпын. Оның басты себебі мен еңбек сүйгіш болдым. Үнемі қоғамда болып жатқан түрлі жаңалықтарды тыңдап, еліміздің дамуына қуанып отыратын ардагер бір дастархан басына жиналған ұрпақтары мен жастарға ризашылығын білдіріп, ақ батасын берді. Сүндет ата бүгінде ауылдағы қара шаңырақта өмір сүріп жатыр. Жолдас екеу отырғызған 9 қара ағаш ол үшін өмірдің өткенімен бүгін іспеттес. Әке жолын жалғастырған ұлы Талғат бүгінде Жарсуат ауылдық ардагерлер кеңесінің төрағасы, ал қыздары педагог. Жалпы атамыз бүгінде Алла бұйыртса 92 жасқа аяқ баспақ. Бұл шаңырақ, киелі шаңырақ. Мына сіздер көріп отырған мына 9 қарағаш бұл осы шаңырақтың өткені мен бүгінгісінің көпірі. Осы мерейлі отбасы сайысына қатысып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Ағаш тамырымен жасайды. Осындай банаға бәйтерек болып отырған аналарымыз, әжелеріміз, аталарымыз олардан тараған ұрпақтарын халыққа көрсетіп, олардан берген тәлім тәрбиелері насихатта бажатқан осы шығармашылық топқа үлкен алғысымызды білдіреміз. Жақында ғана Тасқарендер әулетінің ұйымдастыруымен Сүндет Тасқаренің өнегелі өмірінен сыр шертетін «Құмаршық гүлдеген күз» кітабы жарыққа шықты. Бұл кітапта жас ұрпаққа өнеге алар, атаның жүріп өткен жолдары мен өмірлік тәжірибесінен түйген ой маржандары, отбасы мүшелері туралы толық баяндалған. Осындай әулеттің ұйытқысы болып отырған ардагердің ұрпағы болу біз үшін үлкен мақтаныш, дейді ұрпақтары. Индира Мерекенқызы, Жадыра Нариманқызы, Рафхат Жұмабай, жаңалықтар қызметі үшін Индер ауданынан.